Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев саммит аясында Гвинея Республикасының президенті Альфа Кондемен де кездесті. Әңгіме барысында мемлекет басшысы Ислам ынтымақтастығы ұйымының ғылым және технология жөніндегі саммиті күллі ислам әлемі үшін маңызды екенін атап өтті. Гвинея Республикасының президенті Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысуға шақырған үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа ризашылық білдіріп, екіжақты байланыстарды нығайтуға ниетті екендігін айтты. Спасибо вам за приезд на эту конференцию. Считаю очень важную для исламского мира. Как дела в вашей стране? Біз қазір даму бағдарламасының бірінші сатысы бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Бұдан кейін екінші сатысына көшеміз. Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысуға шақырғаныңыз үшін ризашылығымды білдіремін. Бұдан әрі екі жақты байланыстарды нығайтуға мүдделіміз.